Бәріңе сәлем, сіздермен бірге Ян. Мен өзімнің 5 затын көрсетін болам, маған ұнайтын, жақсы көретін заттарым. Домбырадан бастайын. Мен домбыраға 1-ші сыныптан 5-ші сыныпқа дейін қатысқан болатын. Бұл домбыра мен қанша жыл? 1-ші сыныптан, 7 жасымдан бастап мен бірге жанымда. Басынан бастап өте қатты қызыққам және тез үйренетін болам. Менің туысқандарымның бәрі білетін домбырада ойнайтынымды. Сондықтан мысалы той болатын кезде біреудің туған күні, біреу үйленіп жатыр, біреу жасқа толып жатыр, әйтеуір бір мереке болған кезде, мереке әрқашан сұрайтын домбырада ойнап берші деп. Ең ұнайтын күй маған және құлағыма жағатын күй ол көңіл толқыны. Соң кішкене бөлігін ойнап берейін. Екінші зат ол джойстик. Мен ойнағанды өте жақсы көрем. Ойнап жүргеніме 2-3 жыл болды. Өте көп ойнадым деп айта алмайым, бірақ бос уақытымда әрқашан ойнайтын. Бірақ мэттармен уже тұра бастаған кезде PlayStation-ды солар көп ойнайтын болды да. Мен басқа ойын ойнайтын, жалғыз ойнайтын, олар бірге ойнайды да. И мен жалғызымнан келеді да, олар джойстикті алып кетеді. Содан кейін мен демалыс күндері үйге барамын. Интернетке қосылып, андай өзім жалғыз ойнаймын да. И маған ренжіп қалатын балалар, типа, алып кетіп барасың ба, PlayStation-ды алып кетіп барасың ба деп. Солай. Екінші зат осы. Үшінші зат ол гантель. Мынау көріп тұрғаныңыздай өте жаңа гантель. Бізде студияда ескі гантель болатын, қап қара, уже сарғайып кеткен. Мен мысалы бір орында отыра алмайтын адамым да тыныш. Егер менде сабақ бітіп жатса, биден сабақ, кірем өзіміздің комнатамызға. И жай ғана отырамын да гантельді көтеріп отыра беремін былай. Төртінші зат ол телефон. Менің жақында туған күнім болды, сондықтан маған Мадмен және Руслан Хуан біздің продюсер маған телефон сыйлады. Телефон әрқашан жанында, бүкіл адамның әрқашан жанында телефон. Бірақ қатты жақсы көремін деп айта алмаймын. Жақсы көремін және жек көремін. Енді бесінші зат ең соңғы ол үйге кетін тәпішкем. Не үшін жақсы көремін? Өйткені онымен өте ыңғайлы. Мысалы, мен бұл тәпішкесіз де жүре алмаймын. Білмеймін, бұл қатыма ыңғайсыз жүрген. Тәпішкені әрқашан іздеп жүремін. Бір рет үйде тәпішкені жарты сағатта іздеген болатынмын. Соған өзім таңғалып қалдым. Сонымен менің 5 жақсы көретін заттарымды көрсеттім. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сау болыңыздар.